Этносаралық тұрақтылық пен қоғамдық келісімді нығайтудағы қазақстандық үлгіні әлемге насихаттау Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі жұмысы. Бүгін мәжілісте өткен депутаттар тобының кеңейтілген жиында халық қалаулылары осылай деді. Мамандар осы уақытқа дейін атқарған жұмыстарын қорытындылап, партия өкілдерімен қоян-қолтық жұмыс істеу үшін келісімге келді. 18-ші сәуірде өтетін Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясына дайындық қызу. Ауқымды шараға 1,500-ға жуық ұйым мүшелері мен зиялы қауым өкілдері қатыспақ. Осы орайда халық қалаулылары өткенді шолып, атқарылған міндеттерді саралады. Соңғы 2 жылда ассамблея құрамындағы депутаттық топтар 1,000-нан астам заң жобасына ұсыныстар әзірлеп, түзетулер енгізген. 1,000-ға жуық азаматтың өтінішін қабылдап, әлеуметтік жобалардың іске асырылуын қадағалады. Мемлекеттік тілді үйретудің тың әдістері зерттеліп, жастар тәрбиесіде назарда болған. Біз 3 ай сайын региондарға барып тұрамыз. Әрбір кездесуде халықтардың мұқтажымен, олардың әрбір өздерінің қойған үлкен талаптары болады. Оның бәрі орындауды да әрбір депутат өзінің үлкен үлесін қосып жатыр. Қазір тіпті мәслихаттармен біз жұмыс істеп жатырмыз. Қоғамдық келісімді нығайту үшін Қазақстан халқы ассамблеясы, Нұр Отан партиясы және Азаматтық альянспен меморандумға қол қойған болатын. Бүгін бұл тізімге Ақ жол және Коммунистік партия өкілдері қосылды. Келісімге сай ассамблеяның 2020 жылға дейінгі даму стратегиясындағы міндеттерді тараптар бірлесіп атқарады. Қандай бір саяси партия болмасын, қандай бір қоғамдық ұйымдар, үлкен азаматтық ұйымдар болмасын, олардың қай-қайсында негізгі бағыты ел бірлігі. Ел бірлігі халықтың бірге осы қоян-қолтық араласып бірге тұруы, сондықтан осындай үлкен бағыттарда қандай олар саяси бағыттарын ұстамаса да осы мына қоғамдық келісім ортасында бірігіп жұмыс істеуге үлкен ұсыныс енгізген болатын. Сол ұсыныс қабылданды. Алдағы уақытта ассамблея Қазақстан 2050 стратегиясындағы тапсырмаларды орындап, қоғамдық келісімді нығайту бағытындағы жұмыстарды жалғастыра бермек. Назерке Абдрахманқызы, Аманжол Байғазин, Астана.